Тікелей эфирде ақпарат. Алматыда букмекерлік кеңсенің күзетшісін оңдырмай сабап кеткен қарақшылық топ бұған дейін талай ұрлық жасаған кәнігі ұрылар болуы мүмкін. Өйткені оңбай таяқ жеген Қайрат Елтімбаевтың айтуынша 20-25 жас аралығындағы баукеспелердің шапшаң әрекеті алдын ала жоспарланған. Басы бес жерден жарылып өлім аузынан қалған азаматтың ендігі жағдайы не болмақ? Қаланың қақ орталығында ойрандаған қарақшылар ұсталды ма? Тілші Нұрлан Асқарұлы әңгіме. Күні кеше осылай ойда жоқта таяқ жеген Қайрат Елтімбаевтың жасы 37-те. Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі мектептегі еңбекақысы мардымсыз болғандықтан қауіпті жұмысқа жалақысы жоғары болады деп келген. Бұнда да ойынхананы 60 мың теңгеге күзетеді. Өзбекстаннан көшіп келген күзетші осал жігіт емес. Тек таңға жақын ұйықтап кетпейін деп телефонға қарап отырып, қарақшыларды байқамай қалыпты. Бір сөз айтпай, со сразу бастады, ұру. Кейін уже бір минут өткеннен кейін уже қашан мен стульчикпен защищаться қылып, уже тынш жат деп орысша айтты. Лежи спокойно, все. Мен айттым, все болды спокойно, потому что уже қолым сынған еді, уже түсіндім, что қазір және төбелессе уже даже защищаться қыламаймын. Қайрат көрсете алмай қалған қарусыз Қайратты адам құрлы көрмей сабап салған қарақшылар кассада отырған бойжеткенді бетінен бір теуіп, қас қағым сәтте аяқ қолын матап тастаған. Кассадан 1 миллион теңге көлеміндегі қаржын алып, ізін суытқан. Ал жедел жәрдеммен ауруханаға түскен Қайрат алғашқы көмектен кейін аурухананың төсегіне таңылып жатуды жөн көрмепті. Басменен жарық жарақаты, басменен шайқалуы, басының ашық жарақаты және оң алақанының 4-ші саусағының ішігі болды. Ол кісіге біз бірінші медициналық көмек көрсеттік және ол кісі өз еркімен жаңағы біздің медициналық көмектен бас тартып кетті. Полицейлер ұйымдасқан ұрыларды іздеп жатқанын айтады, ал ойынхананы күзетіп нәпақа табамын деп ойда жоқта опық жеген Қайрат енді мұндай қауіпті жұмыс істемейтінін жеткізді. Себебі нақ сол кезде өліп кетсем сұраусыз қалатын едім дейді ол. Дегенмен букмекерлік орталық басшылығының емделуге өзіміз көмектесеміз деген сөзі жанына демеу. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Әлібекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.